Талдықорған қаласындағы жастар спорт сарайында қазақ күресінің шеберлері өзара кім мықтыны анықтады. Талдықорған бөрісі турниріне тұңғыш Қазақстан барысы Ұлан Рысқұл, Жетісу бөрісі турнирінің жеңімпаздары Жәнібек Дүйсенбаев пен Александр Косычев сынды белді балуандар бастаған 20 спортшы қатысты. Сайыс өте тартысты өтті. Бұған дейінгі турнирлерде қарсылас шақ келтірмеген Жәнібек Дүйсенбаев Нұрсұлтан Аманжолұлынан ұтылып қалды. Ұлан Рысқұл мен Александр Косачев қарсыластарының бәрін жеңіп ақтық сында белдесті. Бірақ Ұлан Рысқұл жартылай финалда алған жарақатының сыр беруіне байланысты жарысты жалғастыра алмай қалды. Осылайша Александр турнир жеңімпаз атанды. Буквально две недели назад. Осыдан екі апта бұрын Қазақстан біріншілігіне қатысып чемпион атандым. Сондықтан бүгінгі жарысқа мен өте жақсы дайындықпен келдім. Дегенмен белдесулер оңай өтті деп айта алмаймын. Қарсыластың осалы жоқ. Бізді алда үлкен бәсекелер күтіп тұр. Сол жарыстарға дайындалуым керек. Өте қуаныштым. Осылай кішкене жарақатқа байланысты екінші орын алып қалдым. Қалған бәрі жақсы болды. Құдай қаласа жақсы нәтиже көрсетіп, осы Қазақстан барысына іріктеу.